Мен Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші сынып оқушы Жуанова Адема. Мерейтойлық Наурыз кездесулері аясында «Пластикке екінші өмір сыйла» атты эко-челленджді жалғастырамын. Соңғы 2-3 жылдықта әлемдегі бірқатар дамыған елдер пластиктік пакеттерден бас тартуда. Оған негізгі себеп өнімнің экологиялық зияны. Полиэтилен бізде өте мықты болып табылады және берікті қасиетін көрсетеді. Негізінен түр сипаты бойынша полиэтилен тез ыдырайтын және жеңіл болып көрінгенімен бірнеше мың жылдықтар аясында өзінің қалпын сақтайды және зиянды молекулалар бөледі. Ол молекулалар қоқысқа лақтырылғаннан кейін өсімдіктер мен жануарлардың ағзасына ену арқылы ас тізбегіне еніп біздің де ағзамызға зиянын тигізеді. Полиэтиленді пакеттерге екінші өмір сыйлауға болады және осының негізінде мен өзімнің жобам BeesWax-ті бастаған болатын. Бұл жоба негізінде тұрмыстық жағдайда қолданылған түрлі түсті полиэтиленді пакеттерді жинақтау арқылы ілмек арқылы 1,5 ай көлемінде осы кілемшені жасадым. Бұл кілемше бізде тұрмыстық жағдайда үй кіреберісінде немесе жуынатын бөлмеде кілемше ретінде қолданылса болады. Ал енді мен сіздерге оның қалай жасалатынын көрсете кетсем. Бірінші кезекте біз полиэтиленді пакетті осы қалыпқа келтіру үшін кәдімгі қолданылған үй мақсатында қолданылған полиэтиленді пакетті қайша арқылы кесіп және оларды бір-бірімен жалғау арқылы осында қалыпқа жеткіземіз. Содан кейін макрамы техникасы қолдану арқылы кілемшені тоқуды бастаймыз. Қазір қарап отырсаңыздар, мен кілемшемді күлгін түсті полиэтиленді пакетті қолдану арқылы жасадым. Алдағы кілемшеде бірнеше түсті гаммалар қолданылған. Және сіздер де осы секілді полиэтиленге екінші өмір сыйлай аласыздар.